келесі бір тақырыпты үлкен бір тақырып қылып не қылу керек. Бұл енді қазір деген соған ке бұрын уақыттарда бұл түсінбеді. Қанша айтылған менде түсініксіз, әлде де сондай ұғымсыз болып отыр, бірақ енді оны айтылу керек. Осы шипа туралы мындай жағдай болды. Мен бір біраз уақыт өткенге де осы ата жолында маған хабар келді. Рабыңнан сұрайтын 170 сұраң, 70 сұраң, 170 сұраң бар деді. 70 сұраң бар деді әуелде. Сол 70 сұраң бар, соны сұра деді. Кейіннен ол 170 болды, соны мен ойландым, не сұрауым керек мен? Құдайдан сұрау керек қой, қандай бір нен? Сосын отырдым да мен осы ауруларды іздім. Адамдарымыз қазіміз еркектер жалаң бас жүреміз, әдесі оны қандай ауру пайда болады? Әйелдердің жалаң бас жүруінен, тырнақ өсіруінен қайындай болады. Тіптен мынау қазіргі уақыттарда осы мына жыныстық қатынасқа түседі ерлі-зайыптылар. Неше түрлі нелер пайдаланады, қарама-қарсы бала тумай. Енді заманның несі ғой, сонан қандай зиян болады деген. Жүрек ауыстырып жатыр, бүйрек ауыстырып жатыр, сонан қандай зиян болады деген. Сосын тіптен осы соның кезінде мен соның бәрін сұрақ, спид қайдан, не себебі спидтің пайда болуы, анаурудың пайда, қотырдың, алапестің деген сияқты осы сұрақтарды мен осындай мен түзіп, кәдімгідей осыны біраз аурудың себептерін жаздым. Мысалы, жалаң бас еркек, жалаң бас жүретін еркектен. Оның қандай ауру пайда болады онда? Мына күйіктік болады дейді да, адамда депрессия дейді ғой. Депрессия. Иә, сондай еркектерде көп болады. Күйіктік болады дейді, сосын бауыру ауруына сұрайды. Яғни жалаң бас жүрген адамдар көбінесе депрессияға. Депрессияға ұшырайды жалаң бастықтан. Сосын мына бауыр ауруына ұшырайды екен. Шаштың түсуі болады екен дейді. Сосын енді мына аяқ балтырды кейде жүреді, мысалы мен намаз оқиып қарасаң жалаң аяқ жүреді, не қылып балтырын ашып жалаң аяқ жүре береді ғой, шорты киеді мына шетелін. Сонан сұрадым мен осындай онда қуық бездерінде не қатер болады деді, ісік пайда болады деді маған сол балтырдың өзінен. Енді мысалы әйелдер шалбар киеді қазір, мен сол кезде сұрамын, сол шалбар киген қандай зиян болады деген кезде маған жауап келді, төстегі жеті без қатаяды, әйелдердің төсінде жеті без бар екен, сол қатаяды екен өзінен. Сонда ана сүттің құнары кетеді, емізу қабілетін алады, я болмаса түстегі мына миома дегендерің бар, сонан пайда болады, түсте без қатаяды дейді. Сосын тас емшекке алады дейді. Сосын көп жағдайда мына жастардың осындайына ана бала сүю қабілетін ажырайды дейді. Қазір мысалы екі қабатты бала сүю қабілетінен ажырайды дейді. Ажырайды. Енді рухани біреу әлсіз, біреу күшті айтады, біреу шалбар киіп сонда бала туып жүр ғой дейді. Бірақ оның рухани жағдайы оны бөлек қой, әр адам тұрған өз бөлек-бөлек қарастыру керек. Осындай деді. Сосын мына енді қазір енді әйелдер қолды иыққа дейін ашып жүреді, қолтыққа дейін. Иә, былай. Оны бар әдет деген. Осыдан қандай жағдай болады дегенде, асқазанда дейді, міне болады дейді жаңағы, қышқыл артып кетеді, қыжыл пайда болады, асқазан ауруы, асқазан жарасы болады. Мысалы сондайды, сосын мына ішек ауруларына қарай ұласады әрі қарай. Мына ішектер іритін, неғылатындардың бәрі осы мына қолды ашық жүруден болады. Енді осындай мен көп сұрақтарым, мына тырнақ өсіреді жаңа айтып отырмын. Енді күрібі қазір тырнақ өсіп бояп қояды. Осыдан не болғанда ана өңештің жеген тамақ сайын тырнақпен ана вирустар, микробтар кіреді екен. Өңештің мына кілегей қабаттарының бәрі не қылады да өңеш ауруы болып, мына зоб ауруларының бәрі соны. Енді онан мысалы еркектерге де жұғады сол. Ана тырнағы бар әйелдерден тамақ ішеді, ішкі неге ішектің кілегей қабаттарын бұзады, сондай микробтар түседі да айналына жегілер. Тырнақ өсіруден. Тырнақ өсіруден болады. Сосын мынау кеудесін ашып қояды кәдімгі, неше түрлі төсін көрсетіп алдынан құйрық шығарып қоятындар бар. Ой, еркектер арасында. Мен мысалы осыны осыдан бір 10 жыл бұрын сұрадым да, біраз уақыт өтті, 10 жыл бұрын. Мен болған уақыттар онда. Сонда мынау 62 тамырдың өзі, мына тамырдың кішірейуі, тамырдың не қылуы, қан қысымының осының бәрі тамыр ауруына байланысты ғой. Мысалы қан қысымы кейбіреулерінде жоғары болып кетеді, біреу төмен, осы не, мына тамырлар дамымай қалады. Тамыр деген ол енді мына тектің несі ғой, ақылдың. Сол 62 тамыры дертке ұшырайды дейді. Яғни ашық жүргендер. Иә. Енді енді еркектердің қазір мына шорты киетін бар. Осылардан қандай не болады дейді деймін, онда омыртқа сүйектеріне не түседі, ақау болады дейді. Мына грижа не деген ауылы, осы мына жалаң аяқ жүреді, тізегеден шорты киюден осындай. Сосын енді тобық, тоқ майлар кетіп қалады екен, тұзға айналады. Мына денесінде сықыр-сықыр ертең жас келгеннен кейін мысалы жаңа сықыр пайда болады, тұзға айналады, ана майы кетеді, сондай болады. Енді әйелдер енді шаш қиюды бір өнер, ол да бір бар, парикмахерге барып жүгіріп жүреді шаштаразға. Осыдан қандай ауру болады енді ол кезде? Мына жүрек тамырлары қысқарады екен. Жүрек тамырлары қысқарады, мына біздің жүрегіміз мына соққан кезде
сол ма тамырмен соқтырады ғой. Сол жүрек тамыры қысқасы андасында жүрек шаншып кетеді, неше болса жүрек аулар сонан пайда болады. Шашқиудан басты, мына жүрек тамыры қысқарып кетеді. Және соғатынан енді жайып жүретіндер бар ұзартып. Онан дейді, Онан ең қауіпсі ұрпақтары орады екен. Мына ұрпақтарына сол ма шашын жайып жүргендердің бәрі балдарына ұрпақтарына ауысады екен ана ауру. Көрдің бана ұрпақтың ауруы пайда болады дейді. Ол қандай енді көп қой енді балдардың. Қазір балдардың ауырып жатқандар көп осы бала ауру. Осы шаш жаюдан болып жатыр. Мына тағы мен сұрадым мен. Жарайды ондай болса шалбары киген, жалаңбас әйелдің дейді. Енді оны мына жынысқа әсер береді ғой. Еркекке төсек арқылы етін қандай не болады? Оны ауру тұру тару керек қой. Мысалы, шалбар киген әйелдің күйеуіне қандай ауру пайда болды? Сонда маған мындай төсектен дейді, тұз жиналады дейді. Мына еркектердің төсегіне, мысалы әйелдер шалбар киетін болса, ана күйеуінің төсіне тұз жиналады дейді. Сосын дейді, сүйектің несі көбейеді дейді жаңағы. Май кебеді екен. Мысалы еркектердің шалбар киген әйелдерін болса, әйел шалбар киетін болса, несі сүйегінің май кебеді екен. Сосын ұрық бездерінде дейді, нелер пайда болады дейді, шемендер пайда болады дейді. Мына простатит не дегенің бәрі содан пайда болады екен да. Тас болып қатады екен. Сосын енді шығарым, енді олай болса шылым шегетін еркектер бар енді. Шылым шегетін еркектерге өзімде шектім ғой. Иә, шылым жалаңбас еркектер солай енді. Мына әйелдің денсаулығына қандай әсері бар деп. Әйеліне денсаулығына күйеу тиме шегет, енді соны әйелге әсер береді ғой, ұрық арқылы беру керек қой. Соны сұраған кезде қандай бұрынды әйелің тас емшек, жатырдың түтігі торланады дейді. Мына түтіктер байлана бастайды жатырдың түтігі дейді. Шат көк тамырлар ісінеді екен. Темекі шегетін мына еркектің әйелдің ана тамырлары ісінеді. Көк тамырының не варикоз дейді осындай. Сосын ірің жиналады екен дейді. Және дейді, мына 8-ші, ол енді оны 8-ші 11 111-ші сандармен байланысты сынақ болады дейді. Ол деген ол енді үлкен бірген кейін қазір сұраныс жоқ бұл енді сандар туралы мен енді айта бергім келмейді да өйткені сандар десең бәрі жұрттың бәрі түршігеді бұл қаяқтан пайда болады келесі де сандарды туралы айтамыз енді енді мұны тағы сұрадым енді қазір көбінесе біз дәретсіз жүреді дәретсіз намаз оқиды қағида сақталмайды намаз сонан дәрет киім қағидаларын дейді дұрыс сақтамай мысалы зират орындарына болады мешіттерге болады қазір мешіттерге шалбар киіп бар осының дәретсіздік қой енді мешіттің алдына барады да орамал тартып жатырады кез келген жерде жүреді ғой осындан сөйтеді де сонда киелі орындарға барады құран оқылатын жерлер киелі орындар болу керек сол жерге барады онан қандай пайда болады дегенде сонда пайда жоқ шығар қандай зияндар пайда болады дегенде қан тамырға дейді көк түйін мен көк түйіндер пайда болады дейді мына қанның қарасын тамырлардың ішінде көк түйіндер пайда болады түйіршіктер мына қара қан түйіндер пайда болады дейді сосын бел омыртқа табанға көкірек тамырлары тарылады екен ана қан айналым азаяды көрдің ба ана сонда қазір шалбар киіп зыраттаған шалбар киіп осындай бір әйелдердің мешітке барғандардың өзі олардың ана шайтан солай салып отыр ол ауруды сол не қылып жатыр ана нұр болатын жер ғой ол керісінше сондай қан айналымы өзгереді қан айналымы бұзылады екен сонда мінекей қазір біздің қалай осылай қазір рухани жаңғыруды дізіп жатырмыз да халықтың бәрін соған біз зираттасам шақырамыз деп жатыр дәретсіз бастыру деген жастарды сонда біз мына қан айналымын бұзамыз бүкіл қан тамырға көк түйіндер түйілетін болады осының бәрі болған енді шариғаттың әурет жерлерді жаппаған енді аққу сұңқарлар бар қазір олар ерекше ғой енді қазір осы аққу сұңқарлар бар солардың өздері осыны қылмайды оларға не пайда болады дегенде оларға ерекше өңеш аурулар пайда болады екен шаралмен жүрген ақ шалбармен орамал қалай болса сөйтіп зираттап халықпен қатырып жүрмін дегендер бар ғой солар бел омыртқа аурулары пайда болады екен санмен тобықара аралары іріңдейді екен кейін ірің пайда болады санынан тобықарадағы нелерде ірің пайда болады екен сосын енді олардың ұрпақтары ерекше есепке алынады дейді яғни ана әке шешенің жасаған сондай зұлымдығы ұрпақтарға ауысады мінекей солардың балдарына зиян бұның бәріне қазір бір екі жылда көрінетін нәрсе емес қой ертең 40-50 жылда осының бәрі үлкен енді мына құранда айтқан қиямет мезгілінде балтырлар ашылады деген яғни қазір әйелдер де балтыр ашады еркектер де балтыр ашады мен соны сұрадым енді оны қазір мен оны көрсете алмаймын маған сызықпен көрсетті кәдімгі бір сызықтық белгімен осындай болады деп
Бұл енді кәдімгі біраз сызықты белгілер тұр ғылымдық тұрғыда, бірақ оны мен кітапқа да жаза алмаймын, мен сайттарға да жаза алмаймын, оны оқитын да түсінетін адам жоқ. Яғни бізде әлі махаббатымыз, сүйіспеншілігіміз, туысқандығымыз әлсіз де. Бұл болса, мына ақыл дегенді қазір айтып отыр, ақыл неден пайда болады дегенде, ақыл бірінші жақындықтан пайда болады да. Сен оны тіптен әйелінің өзін жек көретін болсаң, мен әйелім, мейлі мынау ақылым мені қысқау, мен осыны тәрбиелеймін деген сияқты адамда бір, еркек адамда бір жауапкершілік болады да, қазір ажырасып жатыр, осының бәрі ақылсыздықтан пайда болады. Міне жақындықтан біз, мейлі ол қанда қазақсың ба, сен соны қазақтың ұрпағысың, сен соны жек көріп тұрсаң да, бірақ ішіңнен аяп тұруың керек, соны түзеуің керек. Міне содан барып осы міне балтыр ашу деген осындай ақылға байланысты ғой енді. Содан қандай пайда болады дегенде, буын аурулары пайда болады, бауыр іріңдейді дейді, ұрпақтан дейді жем салмайды дейді, тоғыз кедергі түседі дейді. Тоғыз кедергі деген бар, мына тәубемен байланысты. Сосын тағы да Құранда айтқан, ол уақыттар дейді мына бұзықтардың мұрнына дақ түседі деген. Құранның құпиясы ғой, мен соны сұрадым, ол енді не деген ол қылдың? Сонда онда 77-19 сандармен байланысты дейді, қанға әсер беріледі дейді, қанның ішінде дейді мына қоңыр қызыл түскен еді дейді, яғни шайтандар көбейіп кетеді деген да. Яғни қандағы шайтанды көбейтеді. Сонан кейін енді мидаға ісікті сұрадым енді. Көбінде қазір сол кездерде мида ісіктер көбейіп атты. Сол кезде сұрадым, мида ісіктің пайдалы негізгі себебі не деп. Сонда мынау бұған мидағы ісікке біздің сөз сөйлеу өнеріміз пайда зиян береді екен. Біз мына кейде сұрамыз ғой, остановка, общем деп қос сөйлейміз ғой. Осылардың бәрі ана біздің сөзіміздің өрісімізде тұрған неге айналады, қара дақтарға айналады екен де, осы өзімізге қайтып келеді. Жылан ба мына мида ісіктің өзі тіл арқылы жеткен сөз дейді. Мына біздің ана тіл арқылы біреу қарқыс не қармас осындай, бұл негізі сөз сөйлеу өнерімізді құлақтан дейді, көзден дейді, табаннан дейді, яғни жеткен дейді, күн сәулесі дейді, төбе арқылы дейді, керексіз болып кірген дейді. Мысалы жалаңбас жүреді ғой, жалаңбас жүрген кезде де біздің төбеміздегі өрісіміз бұзылады, фильтр ғой өріс, ана бас киіммен иіспенен белгілі бір не болып тұрады, келген жұлдыздан түскен сәулелер болады, соны електен өткізеді, сол өтеді, сонымен бірге ана сөз қоса кіріп кетеді екен. Мына мидағы ісіктің пайда болуының өзі. Енді қарап отырсаң осылардың бәрі егерде осыны зерттеп мына осындай бір зертханалар ашып адамдар тәжірибені өткізетін болса, біз әлемге ғылым деген осы ғой, осының емдеу түрлерін табуға болады да. Мына себебін тапқаннан кейін оны ар жағында емді. Енді сосын сұрадым, мынау аққан ауру деген бар, лейкоз дейді ғой. Осылар аққан аурудың, иә, белокроп деген, осы қандай жағдайдан пайда болады деймін, маған мынандай жауап келді. Ана сүтімен дейді бойда қандағы тектілікке берген қан тілден бауырға әсер етуінен пайда болады дейді. Яғни бұл біздің мына діліміздің бұзылуынан байланысты ананың сүтін. Қазіргі енді ана сүтімен қандай жағдай болады? Қазір мына көбінесе біз аққан көбейеді. Мен Қызылордаға барған кезде мына таныстар көреді, не деп істейтін, бұрынғы санэпидстанция дейді ғой, тексерді. Сонда дейді мына сүттерін, келіншектер бала туған сүттерін тексертіп жатыр дейді, 80% мына нелерінде сүттері жарамсыз дейді, яғни вирустар бар дейді да, мына жегілері бар дейді. Ол деген сөз ана сүтінің осының бәрі мына аққан ауруына пайда болады, соған бауырға әсер етеді дейді. Тілгенмен байланысты бауырға қандай, тілден бауырға әсер етті бүгіне дейді. Ол көп жағдайда мына жалаңбас жүрген әйелдің мына еркектің әкесінен алған бауыр қуатын жейді. Әкеден ана сары қуатты қыз, мына әкеден қызға өтеді сары нұр. Осы құрықтың тез таусады да, әкенің көбінесе сол мына қыздары көп нелердің, ана әкелері ерте қайтыс болып кетіп жатыр да, әкелерін қаралай өлтіріп жатыр, мына қуатын тауысып алып жатыр да. Қыздар болса бауыр ауруына шығып жатыр әкелері. Бұның бәрі тұрған қоғамның қазынесі ғой. Енді мынау жаңағы айттық қой, мынау шалбар киген әйелдерден мынау простатит сондай аурулар болады, пуық ауруларын бездерін, соның енді осындан соның енді тағы бір түрі бар, қатерлі ісіктер қазір болып жатқан. Соны қайдан пайда болады деймін, ол балдырмен байланысты еді. Мына жер ана менен табан ажыраған кезде балдырдан тосын қуаттар кіреді екен. Балдырдан кірген қуат мына қуық ауруының ең бір қатерлі ісікке апарады екен. Сосын енді қазір енді сусамыр, мына қант ауру көп, сахарный диабет дейді ғой. Осын сұрадым енді, ол қандай? Бұл мына ұлтарақ деп баға түсті да, табаннан келеді екен. Яғни біздің аяқ киіміміздің дұрыс пайдаланбай жер анадан ажырауымыздан, неуымыздан сандалимен жүр. Енді қарау қазір ғылымда соны дәлелдеген, сол сахарный диабеттің ауруын табаннан тауып алып жатыр да.
сол табан мен табан сенің табаныңнан кірген тікен мен маңдайыма кірсін деген табан мен маңдай байланысы ғой, қазақта бар ғой, мына табан ұлтарақ. Сондықтан мына қазіргі мына аяқ киім қазақтың бұрын мәсісі не арқылы бізде мысалы осы қан тауларын емдеуге болады да, аяқ тұрылыстап мәсі кигізсе қан тауы, сахарный диабеттің өзінің ең бір несі табан жерге өрісін тазарту керек, жалғау керек, оп оңай сол арқылы. Мен осыны тәжірибемен өткіздім. Қандай 12 болып келді, 6 болып кетті бір жарым айдың ішінде, бір ай бір 10 шақты күннің ішінде. Енді еркек жыныстық қуатының дейді тазалығы мен ата шауқатының әйел затының қандай ағзаларына қуат күш әсер береді деп. Ана Шәкәрім атамыз айтқан, атаның шауқатының көп көңілін деп. Енді осыны бұл жауапкершілік қазіргі жағдайда біз көп қалай болса темекі шегеді, қалай болса еркектердің өзі осыны мен көбісін айтамын, сендер әйелдеріңді өлтіріп жатсыңдар деп. Мен сол кезде мен сұрадым, енді сонда еркектің қуаты, ұрықтық қуаты әйелдерге қандай не береді, қандай қуат береді деп. Сонда бірінші ақпарат жазылу деп түсті. Қанға, жүрекке, көзге, білекке, бауырға, бүйрек, қан тамырлары толса деген әйелдің. Әйел тазалығымен байланысты. Әйелдің тазалығы, егер әйел таза болатын болса, еркектерден алған ұрықтық қуаттары сана жүрекке әсер береді деген. Мінеке. Көрдіңіз бе? Сонда Шәкәрім атамыздың атаның шауқатын көп қой мән дегеннің өзінде үлкен қандай ғұламалық тұр. Ең сол сияқты енді әйелдер, мен кезінде жаздым, әйелдер таза жүрген әйелдер күйеуіне жылына 44 рет шарап беру керек дейді. Яғни шарап, оны ғылымда айтқан мынау кіріс деген дейді, ауыз дейді, сол еркекке беріп тұратын сана қуаты болу керек, етектік қуат дейді. Мен соны сұрадым, сол сияқты әйел жынысының тазалығы мен қуаттылығын еркекке қандай ағзаларына әсер береді деп. Қандай ағзаларына? Әйелдің кеміз, анау сол төсектік қуаттың көкірекке беріледі екен. Мінекей әйел қуаты төстегі сүйегіне қуат кіреді екен. Төстегі мысалы әйел таза болса, тақуалы болсында ол еркектің төстегі мықты болады, майлы болады. Күйеу балаға төстек май беретін өзінде мән бар. Балтыр қан тамырлары күшейеді екен аяқтағы. Мінекей балтыр қан тамырлары жұмыс істей бастаса еркектің мінекей балтырда тұр, аяқпен байланысты. Сонда сосын мейірімділік пайда болады екен. Көрдің бе? Қазір еркектердің мейірімсіздігінің өзі әйелдерден алатын ана қуат жоқ. Егер де әйелден ана қуат болса, еркекте мейірімділік пайда болады екен. Ана ашуын несін өзі жеңеді де сондай. Сосын асқазанға не береді екен? Қуат береді екен. Яғни ас қорыту жүйесі дұрысталады еркектің. Сон көрдіңіз бе? Осының өзі ғылым ғой. Байланыс қой оның бәрі. Тұрақты енді осындай мен енді оның бәрін неде сайттарда жазып жатырмын, бірақ енді осында енді бірақ енді бұл жерде мен не қылып кетемін, мынау нәпіл намаздың да несі бар, мына қай уақытта намаз оқу. Енді осында енді тағы адамдарда көбінесе қазір есту қабілеттері әлсіз. Соны мына кереңдік бар, осыдан неден пайда болады деп тұрады да, есту қабілетінің әлсіреуі. Қағыс естиді әйел адамда дейді, іштарлық өзімшілдіктен пайда болады екен. Әйелі мына қызғаншақ іштар өзімшілдері, солардың есту қабілеттері бұзылады. Осының енді еркекте өтірікшілік, суайттылық, 12 түрлі тамыр тарылады екен дейді, қан ағысы не қылады екен. Ол қай кезде? Ол ау мына еркектің есту қабілетінің бұзылуы. Дұрыс естілмеуі сол қан ағысына бекітіледі дейді. Яғни қан ағысында баяулық нелер пайда болады да, есту қабілеті қан ағысына. Ал енді мынау мылқаулар бар ғой енді, жаңа айтып қана тіл шықпайтын. Осы жасырын қуаттар. Осы қайдан пайдаланады онда? Жасырын ашыналықтан дейді, ұрпақтың тілін байлайды дейді. Яғни ол атадан балаға осын, біздің қазір мына зина жасау, жасын ашына болу, осылардың бәрі біздің тағдырымызды қалады екен де, кейін барып сол ұрпақтардың тілін байлайды, соның мылқауы болады. Яғни сол қайталаған кезде осындай тіл шықпайтын мылқаулық содан пайда болады екен. Осы мына зинаның үлкен бір несі. Мына осыны енді шариғатты тек былай болады дегенше, біз ғылым түрінде осыны дәлелдеп айтса ол басқаша болады ғой. Мына ата жол деген ғылым дегеннің өзі сол. Енді тағы сұрадым, алапес аурулары кезінде болғаны, енді ол біздерде түсті ма, терінің күйеуі, оның түр түрі бар, енді сол қайдан болады деймін. Енді оған анда құпия бір немен түсті, ақ білегі кірнелім дейді, алақан түгесі дейді. Енді алақанда қуат тазылған, білек кірлеген, яғни кірлеуден, саусағынан сыпырған дейді. Яғни саусақтағы қуаттар мына
ол мына ұрлық істеу неден мысалы соны саусағын кес дейді ғой, мына қара болып саусақта қуат жоғалып кетеді, ана қараланып қалады. Мына ұрлық жасау, қолды бір негесін мысалы төбелесіне неге жасау, сол саусақты бүлдіреді да сонан сыпырлаған дейді. Өңешіне келіп тірелген сол қуаттар өңешке келіп тіреледі екен де, сосын не дейді, тағы жез тырнақтықтан дейді. Мына әйелдердің мына жез тырнақтық несі бар ғой, соның түбі алапеска көріп соқтырады екен өзіне. Сондай сонан дейді өңіш тілінеді дейді. Енді табан тілінеді дейді, табанмен де байланысы осы алапес. Сонда бой өрісінің тесілуі несі яғни тәннің арамдануымен болады. Сонан енді мынау адамдағы осы қандық иммундық ненің бұзылуынан осы спирт ау, спирт деген енді айт қазақша әзір оның несі жоқ, бұл ағыл айтқанда өленді тексіздік қой қазақша айтқанда, қанның азуы. Сол спирт ауруы қайдан пайда болады деп мен сұрадым, оның себебі не деп. Сонда ата ұрығы тұзданып кеткен кезде, неге атаның ұрығы шауқаты қазір көп қой, мына тұзданып кетеді, тұз көп жиналып кетеді, яғни осы зина жасайды, не жасайды, мына ұрығы тұзданып кетеді. Ана ұрығы ашығанда дейді. Енді ана ұрығы қалай ашиды? Қазіргі мысалы жесірлер көп, кезінде қазақта ол жесір болмаған ғой, сонда не ана ұрық ашымау керек, ол қуат қой, қуат айнымас бір. Қазіргі мысалы бойдақтар көп, неге осылардың түбі айналып келген қасірет, сол ана қандағы іспиттің ана несін иммунның қарсылығын азайтады екен да. Қазір мына бойдақ жүру ұзақ уақыт, әйелдердің осы мына жесірлік несі, мына сосын мына осы қалай болды жалаңаш жүріп мына ұрықтың ашуынан еркектің яғни осы іспит ауру ұрықпен пайдаланса сол ұрпаққа әсер береді екен. Сонда біздің осындайдан кейін ұрпағында сондай іспит ауру қанның әлсіздігі пайда болады. Енді мына тағы не бар, сүйек құрттары бар, кәдімгі костный туберкулез дейді. Осындай аурулар көбейді, ана бет сүйегі аурулары осы жарты жылдықта көбейеді, наурыз айына осы ақпан айынан бастап бет сүйегі аурулары көбейді. Мына бет сүйек костный не дейді, мына бетте нұр қашып кеткен әртүрлі не жағдаймен осы мына жалаң бас жүріп осының бәрі беттегі нұрды жоғалып кетті ғой, бетте қуат бар, мына уат суат деген қуаттар беттен кіретін, осыны осы қуат жоғалуынан мына бет сүйегі аурулары пайда болады. Жалпы мына сүйектің мына туберкулезі дейді да, осыны неден пайда болады дегенде маған мынандай жауап келді. Ата ананың табанынан алынған қара дет ұрпақ арқылы жалғасады дейді. Яғни кезінде осы қазір біз қалай болса аяқты күтпейміз, жалаң аяқ жүреміз, не қыламыз, біздің аяқтарымыз қараланып қалды ма, аяқ қараланды, неге сөйтеді де мына белге дейін сол қаралып кетеді, біз оны сезбейміз. Сол қазір шалбар киген осылардың бәрі мына аяқтарының бәрі қап қара айналып кеткен, қарап кеткен осылардың бәрі кейін алғанда мына сүйектің әлсіреуі сүйектің құртына ұшыратады. Енді ол мысалы оның өзінде болмағанымен, мысалы баласында болмаған, немересінде пайда болуы мүмкін да, өстіп тұқым қуалайтын айналып келгенде. Осындай енді тағы мынандай сұрақтар. Енді еркектің арасында дейді қуық бездің обыры бар, қуық бездің обыр ауларын балтырдың ашылуынан байланысты әйел затының төсек арқылы берілген қуаттың әсері бар. Енді осылардан шалбар күйген сияқты осылардан қандай бір рухани қалыпта мындай жағдай пайда болады деп мен сұрадым ғой. Енді қазір бұл енді үлкен бір дерт қой, қазір жыныстық осыдан құрыватыр ажырасуда. Сонда бұл негізі айналып келгенде неге соқты, еркектің қуаты төмендейді екен. Яғни қазіргі біздің еркектеріміз әтектене бастайды, потенция азая береді, мына еркектік осындай. Ер адам дейді сонан дейді мына ер адамның дейді әйел кейпіне айналу пайда болады. Қазір қарасам етек басты еркектер көбейіп кетті. Міне осының несі, біз енді елдігіміз жоғалды. Кәдімгі еркектер нәзіктеніп жатыр, еркектер әйелдердің үстіне құмар болып жатыр, оны соның әйелдің кейпіне киіп жатыр еді. Осылардың сосын сегіз көзінде майы азаяды екен, сегіз көзінде май жоғалады екен, төс май қуат ірейді екен, қуық тамырындары жіңішкереді екен, сосын нәзіктік өріс кеңейеді екен. Яғни әйел гормон пайда болады да, осыдан кейін барып мына қазіргі мысалы көгілдір бір жыныстық деген бәрі айналып келгенде негізі соған келіп тіреледі. Мінеке осындай аурулар пайда болады, сөйте оның ұрпағы иә осындай неге пайда болады. Енді қазір әйелдеріміз жалаңаш жүреді, төсін көтереді, жаңа қолық бәрінәрсені абай атамыз ғой, адам деген боқтың қабы деген. Біздің ет пен теріміздің арасында балшық бар, иә балшық бар, оны мына бір гель сияқты, мына өзі дерматит дейді ғылым тілінде, соның өзінің қалыңдығы болу керек. Мына біз қамшымен тазартқан кезде ана балшық
тазарады, өшеді де, бір қалыптан мал сойған кезде арасын іріген кезде болады ғой бір қабық, осындай не болу керек. Сол соның қазір енді сол уланып атыр қазір. Өткен уланған іш жаман бір іш шығып тұрады да, мына жалаңаш әйелдерден қарап отсаң, қыздарымыздан бір жаман ағында тұра алмайсың, қазір қыстың күні білмейді, жаздың күндері міне. Сонан енді қандай аурулар пайда болады деп мен сұрадым. Оның енді әрқаны мынау қолдың мысалы жалаңаш жүріп сондай улануынан балшықтарынан буын, білек, иық әлсірейді. Мысалы олардың бәрі қолдары әлсіреді. Қазір әйелдер мына үй тұрмысының өзіне ерінеді бе, сонда еріншектік те. Мынау болсын бәріне қуат әлсіреуден болады. Ал жыныс ағзасында жатыр түтікшелері жойылады. Қазір біз алдымызда көп келіп жатыр, жатыр түйіліп қалған, түтікшелері жойылған не болады да? Осындай. Қазір мына аурудың, бала көтермеудің бәрі осындай жатыр түтікшелерінің жойылып жатыр. Сосын мына ағзадағы дейді, жездің көбеюінен қандай жаңа дерттер пайда болады. Қана жезөкше дегенді біз айтамыз, мына жыныстық қатынасым жоқ, бізде осындай жалаңаш көз жинасы деген болады. Қазір жалаңаш кез келген жер әйелдеріміз көрсетіп тұр, еріктер сұқтанып қарайды, ана денеде сұқ арқылы жез көбейіп кетеді. Сол жезден қысқартпасақ болмайды ау деймін аға, мынау көп қой. А бұл енді мен айттым ғой, жаңа айттым, бір жеті сұраққа апардым мен осындай кебет. Онда шат балтыр тамырлары түйіледі, қан ұриды, бүйрек көк тамырлары дейді, мұны енді ісінеді дейді. Енді бұны айналып келгенде бұл не? Бұл қазір қазақта бұл білім бар, бұны бірақ зерттелмей қалды. Кезінде бізді прокурорлар қудалады, соттады, осыны неге таратасыңдар деп. Енді айналып келгенде қазір де жауап тастауы мүмкін. Бұл айналып келгенде бұл әлем іздеп жатқан, осыны таба алмай жатқан себептерінің бәрі қазақ халқында ғылым деген осы. Біздер қазір Нобель сыйлығын алатын осындай 30-40 ғалым дайындауға болады да. Саланың өзі сол ғой, оны зерттеп тәжірибені өткізу керек. Ғылым деген бізден үш тілден басқа жатын ғылым, айналайын, бізде жанды өсіру, әлемге жанды қалай өсіру керек, жанды көбейту керек деген осы қазақ халқында. Өйткені қазақ халқы ғылым дегені қайдан білінеді? Кез келген қазақтың қазір несі, енді бәрі болмағанда әйелдер түс көреді да, түс көре біледі. Яғни біздің бұрынғы жанды қалпымыз сақталған. Түс көрген жерде жаннан хабар бар дейді. Егер түс көрмейтін адам болса, жаны өлі, ол тығылып жатыр деген сөз. Яғни болмайды. Енді түс көрген әйелдің міндетті түрде ол еркекке беретін қуаты болады. Осылай біз ойланғанымыз дұрыс. Сондықтан бұның бәрін біз енді бұл ілім деген бұл терең нәрсе ғой. Мен тек қана мына шет жағасын ғана, менің қазір айтып жатқан бұл таңғалатын ештеңе емес, бұл шет жағасын ғана кәдімгі шарпып өтіп жатырмыз. Көп тоқтайтын нәрселер көп, бірақ біздің енді қорыта айтқан кезде бұның бәрін жоғарыда да жан ғылымы да хал ғылымы деген бар. Осы қазір бізде осы ордамызда соны таратып жатырмыз. Құран үнге жалғану деген бар, оны өздерің көріп жатырсың. Осыны бірақ үйрететін, осыған үйренуге халыққа ең болмаса ықыластандырып ынталандыратын мына ел билігіміздің, діншілердің, мына тарихатта жүрген сопылардың, діншілердің, сол сияқты мынау өзі бір жақсы ізгілік жасаушы болса көп қой қазақта. Осылардың бет бұрыс бұрып біз осы мына қазақтың ар намысы, аманаты, ата бабадан қарған мирасымыз, осыны біз қалайда көбірек таратуымыз керек. Бәріне бірдей мен бір жауап беріп, жұрттың бәрін бір емдеп болған жатқан емес. Сол сияқты қазір мына тағы да айтып кетеміз, жеті қалада жеті бұлақ ашылу керек. Қазір мына Астананың түбінде де берілханалың басынан бұлақ ашуымыз керек еді, соған ешқандай біздің мүмкіндігі болмай жатыр. Сол сияқты қаншама әулиенбилердің бастарының бәрі ашылу керек, ойпаттар ашылу керек. Емді бүкіл неде Құдайдың өзінде әулиенбер арқылы өтеді мінеге. Тек орда, сол екі орда тұрған бір не. Орда енді сосын тағы да енді мына дін мәселесіне кеп тіреледі ғой бәрігіні. Дін қандай болу керек дедім, менде дін керек емес деп жүргені, дін егерде мынау жанды көбейтпейтін болса, дін сол әр саланың өзіне ғылымға сауалдарына жауап беретіндей ғылымды тәрбиеленмейтін болса, ғылымды қылмайтын болса, ол дін емес. Сондықтан дін қазақтың дәстүрінде әрқайсымыз сол өзімізге тән, өзімізге сипат, Алланың 99 есімімен біз жалғанып тұрмыз, сол ғылымды біз меңгеруіміз керек. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім деген бұл не? Соны айтты Абай атам, жасымыздан мен сөз түсініп ұғымдылықты меңгеруім керек. Бұның бәрі неден басталады? Біз егерде бір бірімізді түсінбейтін болсақ, қазақ қабауларын түсінбейтін болсақ, бізде ғылым жоқ. Ғылым деген қайдан пайда болады? Біз осы бәріміз осы айтқан сөзімізді бір бірімізді түсінетін болсақ, бір бірімізге деген махаббат сүйіспеншілігін оятын болса, кешірімді болатын болса, ол адамда иман, яғни
иманның дәні бар, яғни ғылымның дәні бар. Ғылым бар деген сондықтан қазір ағайындар осы бәріміз де ғылымды қазақ болуға соған тырысайық, соған ізденейік. Ұрпақтарымызға осы атамызға мирастар, аманаттарды әйтеуір жоғалтпай, қайта соны көбейтіп, өсіріп өткізгеніміз абзал болар. Әмин.